Армысыздар көрермендер, бүгін Facebook желісінен бір масқара видеоны көріп қалдым. Аталған видеода Мекке қаласында құрбандыққа мыңдаған малдарды сойып жатыр. Ең сорақсы, бишара малдардың мойнын пышақпен сойып, бірінің үстіне бірін лақтырып жатты. Мыңдаған қойлар мойны кесіліп, қиналып, қан сырап бірінің үстінде бір жатыр. Мұсылмандардың астанасы саналатын Мекке қаласының діни адамдары осындай надандық жасап жатса, басқа жақтағылардан не күтуге болады? Малды сойғанда бірден жанын шығару керек емес пе? Неліктен байғұс малдар мойны кесіліп, сағаттап қан сырап жатады? Оны жеген адам харам етшегендей болмай ма? Жақында өзіміздің Қазақстанда да осыған ұқсас фотолар пайда болған. Құрметті көрермен, аталған видеоны сіздердің назарларыңызға ұсына алмаймын. Себебі YouTube желісінің заңнамаларына сәйкес айуандық, азғындық сипаттағы видеоларды салуға тыйым салынған. Сіз сол видеоны өз көзіңізбен көргіңіз келсе, осы видеоның описаниесіндегі сілтемені басыңыз. Сонымен қатар осы жағдайға қатысты өз пікірлеріңізді жазып қалдыруларыңызды сұраймын. Назарларыңызға мың алғыс. Аман, сау болыңыздар. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.